Allah Teala'ya mahtamalıklar olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e san salavatlar olsun. Başa Allah Teala'nın dinine ilişkin adamzat balasından Allah Subhanahu ve Teala yekinde yüzlerin carık bulun. İnşallah soların katarında kıymetli bizlerin de yüzümüzün carık bulun. Allah Teala nasip etsin. Ulu bir safardın üstünde oturmuz. Subhanallah Allah Teala'nın kalavuminin bu yerdeki Allah Teala'nın en alğaşkı adamzat balasının barlığı jinalıp Rabbisine Allah Teala'ya kulşuluk kılınatın orun bolgan. Bu Kağba'ya baruğa Umra safarın jasauğa bir dayındалып atkan jayımız var. Allah Tağalığa bizler sol üçün sansız mahtamalıktar şükürler etsek de azdıq etet. Bırak degen men her bir nersenin basında sol bir jaqqa baratın bolsaq, sol jaqqa qaray ne üçün baratımızı bilmemiz kerek boladı. Mesela men Kağba'ya qaray ne üçün ketip jatır, ne bolsa men bolsa Umra'ya ne üçün ketip jatır, men bul safarğa nege çıktım, sonça akşamdı rasqot qılıp, sonça waqtımdı berip nege ketip jatırım degen suraq tuğındaydı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem айтады ғой, "İnnemel a'malu binniyat" дейді. Расында амалдар ниетке байланысты дейді. Яғни, адам баласының жасаған амалының сауабы болып болмауы оның ниет шешеді деген. Яғни, кез келген амалдың оның сауабы болады ма, болмайды ма, соны сауаптың болып болмауын шешетін нәрсе ол ниет болады деген. Ал ниет қашан істелінеді? Сол амалды жасауға әрекет жасалған кезде, яғни мәселе мен осыдан біраз күндер алдым, осы умраға барам деп ойладым. Не болмаса, біраз күндер алдым, біреу маған умраға барасың деп айтты. Сол кезде менде не пайда болды басында? Мен умраға барайын деп жатырмын деген бір ой пайда болды. Міне сол ойдың алғашқы ниет болады. Сол ой алғашқы ниет болады. Енді ол кезде ой бәлкім бір басқа нәрсе үшін болуы мүмкін, әртүрлі мақсат үшін болуы мүмкін, барғым келмейді, неге кетіп жатырмын деген сияқты ой туындауы мүмкін. Не болмаса ол жаққа мен бір барып көріп келейінші, жұрттың бәрі барып жатыр екен ғой, сол кезде мен бара салайыншы деген сияқты ойлар болуы мүмкін. Енді міне сол ниетімізді дұрыстау деген дүние болады. Яғни ол ниетімізді дұрыстау деген міне сол басымызға келген ойды біз не істейміз, аламыз да, так жақсы, ол умра деген не ол? Аллах Тағаланың жаңағыдай пенделерінің бәрі жиналып, Раббысына құлшылық қылатын орын және сонымен бірге Аллах Субхану Тағаланың біздерге берген адам баласының күнәлері кешірілетін, дәрежелері көтерілетін, Құдайдың алдында, яғни Аллах Тағаланың алдында бізді жәннатқа жетелейтін бір амал болғаннан кейін сол халыс Аллах Тағаланың разылығы үшін орындауым керек болады. Міне сол ниетті аламыз да, енді не істейміз? Так жақсы, шайтан келеді, түрлі-түрлі ойлар салады. Сен жақсы болды, сен умраға баратын болдың, сен ертең қажеке боласың, сен барып келгеннен кейін адамдар сені ойбай қажеке дейді, сен ертең барғаннан кейін сен онды көресің, мұны көресің, анерге суретке түсесің, мынерге суретке түсесің деген нелер салады, ойлар сала бастайды. Сол кезде біз не істейміз, момын мұсылмандар? Ей, тоқта! Ей, шайтан, тоқта! Бұлай айта берме! Бұны мен не үшін орындап жатырмын? Осы уақытқа шейінгі өмірімдегі істеген күнәларымнан бір арылып қалайынша, осы уақытқа шейінгі өмірімде істеген бір қателіктер болатын болса, Құдайдың алдына барған кезімде Құдай менен ашуланатын, қаһарланатын, Құдайдың бір ғазабы келетін нәрселер жасаған болсам, осы сапарымда сол нәрселерден неғып қалайынша, айырылып қалайыншы деген Аллах маған мүмкіндік беріп жатыр екен, онда шайтан сен менің ниетіме араласпа. Мен не істеймін бұны? Мен бұны халыс Алла разылығы үшін барамын, Алла разылығы үшін ихрамды киемін, Алла разылығым үшін Кағбаны тауап жасаймын, Алла разылығы үшін Сафа мен Марвада жүгіремін, Алла разылығым үшін шашым қысқартамын, сосын альхамдулилля деп, Аллах Тағаланың разылығы үшін деп Аллаға не қыламын? Дұға қыламын. Е Алла, менен осы әйтеуір пенделікпен істеген шамамның жеткенше істеген құлшылық ғибадатымды қабыл ет деп дұға қыламын деп не істеуіміз керек болады? Ол шайтанмен ниетімізді туырлап алуымыз керек болады. Біз қайда кетіп жатырмыз өзі? Мысалы қазір телевизорға неге қарасаңыздар, экранға қарасаңыздар, ана жерде қазір данный момент мына тікелей эфир ғой, иә? Тікелей эфирде қазір міне сол жерде сан мыңдаған адамдар қазір сол Кағбаны не қылып жатыр? Тауап қылып жатыр. Мынау тұрған алдарыңызда тұрған Кағба. Мынау жаңағындай сол Кағбаның жанындағы сол тауап қылып жатқан дүние. Иншалла ертең бір Аллах Тағала нәсіп етсе біреуіміз 2-3 күннен кейін біреулеріміз сол жаңағындай Рамазан айының алғашқы күндерінде, алғашқы уақыттарында міне иншалла мен осы жерге бара жатырмыз. Бұл жер не ол өзі? Бұл анау тұрған қара деген қара тұрған нәрсе не ол? Анау жанындағы тұрған нәрсе, адамдар неге оны айналып жатыр? Мақсат не? Арман не? Не үшін біз ол жерге баруымыз керек? Бізді ол жерге біреу жаңа дайын бір нәрсе дайындап қойған дүниесі бар ма деген сияқты нелер болады? Сұрақтар туындайды. Біз бәріміз білеміз Кағбаның оны Байтулла деп аталатыны. Байтулла деген сөздің қазақша мағынасы ол не? Ол Алланың үйі деп аталады. Мынау әлемде Алланың үйлері көп. Алланың үйлері көп. Ол Алланың үйлері дегеннен мақсат не? Яғни мешіттер. Алланың үйі дегеннен мақсат ол мешіт. Неге оны Алланың үйі дейді?
Өйткені Аллах Тағаланың сүйген пенделері сол жерлерде болады. Көрдіңіз бе? Аллах Тағала Алланың үйі, мәселен, мешіт болатын болса, Алла Субхана ва Тағала сол мешіттің жан-жағында өмір сүріп жүрген пенделерін сол мешітке шақыру арқылы олардың дәрежесін көтереді. Олардың күнәләрін кешіреді. Оларға сый-сияпаттар береді. Оларды түрлі-түрлі жаманшылықтардан сақтайды. Оларды түрлі-түрлі жаман мінез-құлықтарынан сақтайды. Оларды сол жерде пәктелетін, не пәктелетін бір орын. Яғни күнәләр жуылатын, дәрежелер көтерілетін, мәртебелер берілетін, Алланың разылығына жеткізілетін орынды біз Байтулла дейміз. Алланың үйлерінен мақсат сол. Алланың үйлерінен мақсат пендені Аллах Тағаладан ұзақтатып тұрған жаман нәрселерін жоқ қылу арқылы сол пендені Аллах Тағалаға жақындататын орындарды не дейміз біз Байтулла дейміз. Яғни Алланың үйі. Және сонымен бірге мешіт деп те аталады. Мешіт деген сөздің мағынасы жалпы араб сөзінен шығады, мәсджидун деген сөзден береді. Мәсджидун деген сөзден шығады. Ол деген не? Сәжде қылынатын орын. Сәжде қылынатын орын. Сәждені білеміз ғой, намазда тұрған кезде Аллаху акбар деп басымызды жерге қойып, екі қолымызды, тіземізді, аяғымыздың ұштарын, мұрнымыз бен пешенемізді тигізіп тұрып, Раббымызға сәжде қылатын орынды мешіт деп атайды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады, пенденің Раббысына ең жақын болған уақыты ол қай жерде дейді? Ол сәжде қылған орында дейді. Сол кезде сендер Раббыларыңа көп не істеңдер дейді? Дұға қылыңдар дейді. Ғұламаларымыз фарз намаздарда емес, нәпіл намаз оқыған кезінде сол сәждеге жатқан адамға кез келген тілде дұға қылуға рұқсат береді. Мәселен, мен нәпіл намаз оқыдым, екі рәкат нәпіл намаз оқыдым. Нәпіл намаздардың ішіндегі ең әдемісі қайсысы, ең жақсы, ең дәрежесі үлкені? Түнгі намаз, тахаджуд намаз. Ондай болса, мәселен, бір пенде түнде ұйықтап жатқан еді, оянды. Не үшін оянды? Аллах Тағала, яғни Раббысына адамдардың бәрі ұйықтап жатқан кезінде сол тәтті ұйқысын тыйып, тәтті ұйқысын бөліп, әлемдердің Раббысы болған Алла Субхана ва Тағалаға не қылу үшін? Сәжде қылып, сол сәждеде Аллахтан бір нәрсе сұрау үшін ол не қылды? Ол оянды. Бұл пенденің Раббысына несі ең жақын болған орны осы жерде. Сол кезде пайғамбарымыз айтады, фа аксиру дуа фи суджуд. Сәждәлерде не қылыңдар? Дұғаларды көбейтіңдер, өйткені ол жерде жасалған дұғалар не қылмайды? Ол қайтарылмайды дейді. Ол жерде жасалған дұғалар ол қайтарылмайды дейді. Яғни сәжде қылатын орны осы. Енді мешіт деген нәрсе не ол? Мәселен, өмірде әр кез келген, яғни тек қана бір әжетхана, баня сынды жерлерде болмаса, басқа кез келген жерде біз не қылсақ болады? Намаз оқысақ болады. Басқа кез келген жерге таза болатын болса, сәжде қылуымызға болады. Бірақ өмірде бір жерлер бар, өмірде бір жерлер бар, ол жер арнайы тек қана сәжде үшін ғана не қылған құрастырылған. Өмірде кез келген орындар бар. Мәселен, дүниелік жұмыстар істеу болады, құлшылық жасаса болады, дүниелік жұмыстар жасаса болады, басқа-басқа шаруалар жасаса болады. Бірақ өмірде тағам бір сондай бір орындар бар. Ол жерде тек қана құлшылық қана жасалынады. Ол қандай орындар? Ол мешіттер. Ол мешіттер. Қараңыз, мұндай болса, мешіт дегеніміз не? Біріншіден, мешіт дегеніміз ол Байтулла, Алланың үйі. Алланың үйі дегеннен мағына не? Алла Субхана ва Тағала өзінің қалаған пенделерін сол жерге жинап алып, сол пенделерге не бергісі келеді? Сый-сияпат бергісі келеді. Сол қалаған пенделерін сол жерге жинап алып, сол пенделердің несін қалайды? Күнәлерінің кешірілуін қалайды. Сол пенделер сол жерге шақырып алып, ол пенделердің дәрежесін басқа пенделердің алдынан биік қылғысы келеді. Және ол пенделерін сол жерге шақырып алып, жәннаттан сарайлар құйып беріп, құрып беріп, сол жәннаттан несін қалайды? Оның мәртебелерін көтеруді қалайды. Оның дәлелі ретінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадис айтады, ой, ей адамдар дейді, ей сахабаларым дейді, сендерге күнәләріңді кешіретін, дәрежелеріңді көтеретін, мәртебелеріңді биік қылатын, сауаптарды көп беретін амалдар туралы хабар берейін ба дейді. Сахабаларға айтады, яғни күнәләрін кешіруін қалайсыңдар ма? Иә, қалаймыз, қалаймыз. Дәрежелерің биік болуын қалайсыңдар ма? Иә, қалаймыз, қалаймыз. Жәннаттағы дәрежелерің биік болуын қалаймыз, қалаймыз. Айтады пайғамбар, онда дейді, жақсылап дәреттеріңді аласыңдар дейді. Жақсылап дәреттеріңді аласыңдар, сөйтіп мешітке қарай не қыласыңдар? Қадам басасыңдар дейді. Сөйтіп мешітке барып намаз оқисыңдар да, бір намаз бен екінші намаздың арасын сол жерде не қыласыңдар? Күтіп отырасыңдар дейді. Міне осы амалдар дейді. Яғни жақсылап дәретті алып, мешітке қарай қадам басып, бір намаз бен екінші намазды сол жерде күтіп отыруларың дейді, сендердің күнәләріңді кешіріле беретін, дәрежелеріңді көтере беретін амалдардан дейді. Бұл хадис қай мешітке арналған?
Karapayım kez gelgen meşke arnalgan. Karapayım kez gelgen meştin derecesi olsun bay. Yende ömürde meştirdin baytkan yani bükül meşti bir deb esiptesek, bırak degen men arnay ömürde 3 meşt bar. Baska küllü meştirden, baska barlıq meştirden abroy öte joğarı bolgan jäne ol jerde jasalınatın ğibadat kulçuluk karapayım meşterde jasalatın ğibadat kulçuluklardan san ise köp bolatın arnay ne bar? 3 meşt bar. Olar kaysıları? Üçüncü orunda turatın meşt, Mescid-ül Aqsa. Aqsa meşti, Yerusalim'deki Mescid-ül Aqsa. Ekinci orunda turatın Mescid-ül Nebavi. İnşallah yerden Kuday kalasa, Umra'a vargan kezlerinizde, Medine'a vargan kezde barasılar. İnşallah Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem meşti. Birinci orunda turatın ol ne? Ana oturgan Al-Haram meşti. Al-Haram meşti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytadı oya, mana jerde okugan, namaz okulgan adamga 100 min ese, her bir rakatı 100 min ese köpü bitip berilet deydi. Ek rakat Allahu Ekber'de ek rakat namaz okusanız, sizge kança deyip yazıladı, ek rakat emes, ol 100 minga köpeytirilet. Onda kança boladı, ek rakat namazınız 200 min ese boladı. Al Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin meşinde okulatın bası ol kança boladı, ol 1000 ese boladı. Al Mescid-ül Aqsa'da okulatın bası ol kança boladı, ol 500 ese boladı. Енді сұрақ туындайды. Так, мен оқитын намазым жаңадай, сонда біреу болады, бірден 100 мың, бірден 5 жаңадай, бірден 1000, бірден жаңадай 500, солай ма? Бірақ ол сауап, қай сауап? Ол біздің мәселен пайғамбарымыз айтады ғой, қандай да бір еркісі үйінде оқыған намаздан мешітте оқыған намаз қанша есе дейді? Ол 25, не болмаса 27 есе дейді. Одан да көп дейді. Пайғамбарымыз сасам айтады, әрбір пенде бір амал жасайтын болса, ол амалға жараса қанша сыйлық беріледі дейді? 10 сауап беріледі дейді. Және оның ниетіне байланысты ол 700-ге көбейтіледі дейді. Және оның ықыласына байланысты ол 700-ден ар жаққа не қыла береді? Көбейтіліп кете береді дейді. Ал мына жерде оқылатын 200 мың, 300 мың деген 100 мың деген дәрежелер қай сауаптың 100 мыңы сіздің қарапайым мешітте оқитын үлкен сауабыңыздың қаншасы болады ол? Ол соның 100 мыңы болады да өзі. Олша. Еше қараңыз, әрбір басқан қадам хадисте не деді? Әрбір басқан қадамына бір дәреже көтеріледі, әрбір басқан қадамына бір күнәсі кешіріледі. Мәселен, біздің мешітіміз 200 метрде болатын болса, барып келуім қанша болады? 400 метр болады. 400 метрді менің жай қадам есептейтін болсаң, 450 қадам бастым дейік. Онда қарапайым адам әшейін жолдың өзінде мешітке барып қайтқанда 450 дәреже көтеріледі, 450 сауап беріледі, 450 күнәсі кешіріледі. Бұл қарапайым мешітке барып келген кезде, ал енді ана жаққа кетіп жатқан кезде қанша адаммен барамыз біз? Қараңыз да. Еше ол қарапайым мешіт па? Ол қарапайым мешіт емес. Әлемдегі мешіттердің ішіндегі ең дәрежесі жоғары болған адам баласы үшін, адам балдары жиналып құлшылық жасалынатын мешіттің ең үлкені. Әр бір ракатына 100 мың сыйлық берілетін мешіт. Алла субханаһу ва тааланың қағбасы, қажылық деген ғибадат тек қана сол жерде ғана орындалатын мешіт. Және сонымен бірге ол жердегі ол жерге барған адамдар басқа мешіттерге барған адамдардан бір басқаша бір званияға ие болады. Қандай? Қажылар деген атаққа ие болады. Яғни қажылар дегенде қалай? Аллах тағаланың қонақтары деген атаққа ие болады. Мәселен, қарапайым мешітке барған адамға дұрыс мешітке барды, бірақ оған Алланың қонағы деген ана жердегі Алланың қонағы деген атақ берілмейді де осы жерде ше. Яғни ол қалай? Алла ертең Құдай Тағаламның, Аллах Тағаланың және сонымен бірге бұл мешітке барғанның бір ерекше артықшылығы қандай? Пайғамбар сұм айтпақшы, кімде кім сол қажылық жасайтын болса, кімде кім сол умра шын ниетпен жасайтын болса, сол жерге барып келгеннен кейінгі оған сый сияпаты жаңадан туылған сәби сияқты оның бүкіл күнәлері не қылады? Бүкіл күнәлері кешіріледі дейді. Жаңадан туылған сәби сияқты бүкіл күнәлері кешіріледі дейді. Күнә кешірілдің, күнә кешірілдің екі түрі болады. Күнә кешірілдің екі түрі болады. Бір күнәлер болады. Бұл кешірілді деп аталғанда, бұл күнә жоқ есебінде болады. Мәселен, бір адам бір күнә жасаса, жалпы күнәлерді екі түрлі қарастыруға болады. Бір түрі бар, бұны Аллах Тағала жоқ есебінде көреді. Мәселен, бір адам 100 мың күнә істеген, сөйтті де ол күнәсіне не қылыватыр? Е, Алла деп тәубе қылыватыр. Аллах Тағала не оны 100 мың күнәні жоқ деп есептей салады? Бұда, не болмаса, бұл 100 мың күнәні қайға ауыстырып береді оған? Ол сауапқа ауыстырып береді. Өйткені Алла субханаһу ва тааля Құран-ы Кәрімде уәде береді. Кімде кім шынайы Аллаға тәубе қылып, Алладан кешірім тілейтін болса, оның жасаған жамандықтарын не қылып береміз дейді? Аллах Тағала сәйиәттерін хасанаттарға ауыстырып береміз дейді. Яғни
Бизде кандай, не үчүн биз бул жака кетип жатırбыз? Биринчиден, ол Байтулла. Экинчиден, ол жерге барган сайын биздин даражабыз көтөрүлөт. Үчүнчүден, ол жерге барган адам Алланын коногу болот. Төртүнчүден, ол жерге барып истеген кулчулуктардын сый-сыяпаты, карапайым жерде истелинген кулчулуктардын сый-сыяпатынан өзгөчө болот. Одан кийин биз ол жерге барып келетин болсак, шынайы тәубе кылатын болсак, ол жерде биздин күнөмүздүн баары не болады? Күнөмүздүн баары кечирилет. Одан кийинки дараже биз ол жерге баргандан кийин Алланын коногу деген неге болабыз? Адамдардын алдындагы атак эмес. Кай жердеги атак? Кудайдын алдындагы Алланын коноктарынан болабыз. Жане бир кызык дүйнө, мына нерсени караңыз. Кез келген мешке кетип аткан адам лаббайк калам айта ма? Айтабыз. Кез келген мешке кетип аткан адам ол айтпайт. Кашан айтабыз аны биз? А, мына жерге кетип айтабыз. Калай? Лаббайк Аллахумма лаббайк, лаббайк ла шарика лака лаббайк, иннал хамда ван ниъмата лака вал мулк ла шарика лак. Лаббайк Аллахумма лаббайк, лаббайк ла шарика лака лаббайк, иннал хамда ван ниъмата лака вал мулк ла шарика лак деген сөзді біздер анау кара тас көріп тұрсыз ғой, тұрған кара тасты. Міне сол кара тасты алғашқы көрген уақытымызға шейін лаббайк аллахумма лаббайк мағынасы қалай? Е Алла, келдім міне. Сен мені бәленбай мың километрден шақырдың, мен саған қарай бүкіл дүниемді, атағымды, абыройымды, жұмысымды, бала-шағам, немере шөбелерім бәрін қойып, саған қарай не қылып отырмын? Саған қарай келе отырмын. Лаббайк аллахумма лаббайк. Лаббайк ла шарика лака лаббайк. Е Алла, келе жатырмын міне. Сенің ешқандай серігің жоқ. Саған ғана құлшылық кылам, сенен гана сурайм, сенен гана медет сурайм. Бүкүл әлемдин баарын жаратуучу сенсин, берүүчү, алуучу, өмүрдү курастыруучу, бар кылуучу жок. Баарлыгы сенсин, сенен башка эч ким жок. Лаббайк ла шарика лака лаббайк, иннал хамда ва ниъмата лака вал мулк. Бүкүл мактоо мадактар саган гана. Бүкүл нигметтердин баарлыгы сенинки, әлемдин баарлыгы сенинки. Саган бүкүл мактоо мадактар мүлк ийесинин баары сенсин. Ла шарика лак, сенин серигиң жок. Сен мени осы байтыңнан, үйүңнен 4000 километр, 5000 километр узакта үйүмдө жаткан жеримде не балаң аркылы, не немерең аркылы, не туусканың аркылы, не өзүнүң жумусуң аркылы не кылдың? Эй пендим, кел. Мен сага не кылайын? Сенин даражаңды көтөрейин, сенин савабыңа көп савап берейин, сенин күнәләрің бәрін кешірейін, сені ертең жәннатқа үй құрып берейін саған. Яғни сені мен не кылайын? Бір қонағым қылып жіберейін, кел маған деген секілді сөзге жауап беру лаббайк аллахумма лаббайк деген сөзді. Қараңызшы, осы жерде мәселен еліміздің президенті, например, шақырды қонаққа. Пален адамдарына, әкімдерін айтып жіберді. Ол не қылды? Облыстың әкіміне айтты. Пален, сіздің атыңыз кім? Ұл Серік. Мәселен, Ұл Серік апа үйінде отыр, не тәспісін тартып отыр, не болмаса бір жаңағыдай кітабын оқып отыр, зікірін қылып отырған кезде қалай келді сізге бұл нәрсе? Например, Ұл Серік апаның ойында жоқ, просто ол отырған еді аяқ астынан түрлі-түрлі оқиғалар арқылы. Әркімге әртүрлі болады. Мәселен, біреу баласы келеді, біреу немересі келеді, біреу апа туған күніңіз құтты болсын, сізге бір сыйлығымыз бар еді дейді, біреу апа сіз осынша жаңағыдай бір бізге әйтеуір осынша қақтыңыз, өсірдіңіз, ішірдіңіз, жегіздіңіз, кидірдіңіз, сізге осы бір сыйлығымыз бар еді дейді, не болмаса өзі ойланып жүреді, қашан барсам болады деген сияқты. Бірақ аяқ астынан бүйтіп сол уақытта кетесің деген ойдан алдын бір жүрген кезде түрлі-түрлі себептермен не келеді? Бұйрық келеді, звонок келеді, смс келеді телефонына. Қарап қалса Аллах тағаладан смс келіп тұр да. Аллах тағала деген неден контактен смс келіп тұр. Қандай? Ұл Серік, дайындал, сен осынша күні сен қайда қарай келесің? Аллах тағаланың бәйтіне қонаққа сен шақырылдың. Алла субхана тағала сондай бір өзінің бір кеңшілігінен, өзінің бір мархаметінен күнәларымызды кешіру үшін, дәрежелерімізді көтеру үшін, біздің осы уақытқа шейін біліп-білмей жасаған нәрселерімізді жоқ қылу үшін, не болмаса күнәларды сауапқа айналдырып беру үшін, не болмаса бір әртүрлі бір армандары, мақсаттарына жеткізу үшін, не болмаса мен үшін ең үлкен нәрсе ол не? Яғни Аллах субхана тағала бүкіл жұмыс, тіршілік, күйгелең дүниенің бәрінен бөліп алып, өзінің қағбасының алдына апарып, ертең иншалла барасыздар ғой, ана жерге барып, барған кезде, қағбаны көрген кезде қолыңызды жайып, ең алғашқы дұғада жасайтын сөзіңіз үшін де Құдай сол жерге шақырып жатқан болуы мүмкін де ол ше. Ол өзгеше болады. Енді алдын барғандар бір кішкене бір сезініп отқан шығар, бірақ бармағандар қалай болады, қалай өтіп ойлайды ғой. Бірақ валлахи ше анау бір Кағбаны барған кезде, Кағбаға барып алдына барған кезде, анаған қараған кезде
Тил кешесе келмей калат чыны керек. Сол көздө бир э Алла шүкүр э Алла шүкүр э Алла кешир э Алла шүкүр. Сол гана болот да субханалла ше. Балким Алла субхана тааля сонча акшаны, сонча вакытты, сонча жолду сол Кабаны алгач көргөн кезиңиздеги жүрөгүңүздөн чыгатын э Алла мени кеширч деген сөз үчүн сол жерге чакырып аткан болуу мүмкүн да ше. Негизги максаты болсо, негизги максатыбыз не баруудагы? Негизги максатыбыз баруудагы Алланын шынайы конагы боло алуу. Шынайы күнәләрдән тәубе етіп, күнәләрімізден кешірілдіп алу, дәрежемізді көтеріп алу, Құдайдың алдында бір мәртебеге жетіп алу. Адамдардың арасындағы дүние емес, иә? Қажеке, көке, молодец, ой барып кепті ғой, төрге шықсын, бата берсін, ана ондай сөз керек емес бізге. Бізге керегі не? Бізге керегі Құдай тағалам бізге осы умраны істеп болғанымыздан кейін, пендім, ұл серік пендім, молодец, жарайсын, Құдай тағаламның лайықы. Адамдардың лайық емес, Құдай тағаламның лайықы. Ұл серік пендім, молодец, жарайсын, саған не? Саған лайық, сенің істеген құлшылығың менің алдында не болды? Қабыл болды. Иншалла енді сен маған жолығатын күніңде мен сені не қыламын? Шынымен қандай қонаққа барғандығыңды көрсетемін деген сияқты да.